жағастырамыз сенат депутаттары ауыл сұрвашылығы өнімдерін қайта өңдеуді дамытуға бір бірқатар кедергілер бар екен айтат. елдегі жалпы өндірісте тамақ өнеркәсібінің үлесі 21% бір Бұлтырғы былтырғы өнім көрсеткіші үш пайызға өсіп екі триллион теңгеге жеткен мұндағы негізгі өнімдер ұн өн, сүт және ет өткен жылы үш миллион тонна тауарлық сүттің бір миллион тоннасы ғана өңделген ал ішкі тұтыну қажеттілігі екі миллион тонна мақтаның жайыда мәз емес жиналған 360 жүз тонна өнімнің 15 пайызы қайта өңделген қалғаны ә, арзан бағада жетелге сатылған ірі қара мал терісінің өндірісі 3,4 миллион дананы құраған оның шамамен 14 пайызы ғана өңделген ал ұсақ мал терісі бойынша 7,9 бүтін миллион дана өндірілген бірақ сұраныстың болмауына байланысты өңдеу және экспорттау асырылмаған депутаттар бұл мәселелердің туындауына нарықта жалған және арзан өнімнің болуы мен бәсекенің күшеюі себеп дейді соның салдарынан тіпті қазір ұн өндіретін 270 жүз жетпіс үштен бірі ғана жұмыс істеп тұр десе де тиісті министрліктің дерегінше жалпы қуаттылығы 28 сегіз тонна болатын жарма мен макарон және 21 бір тонналық крахмал өндіретін 11 бір инвестициялық жоба Қазақстанда бір қатар қазақстанда бірқатар себептер бойынша ауыл шаруашылығы өнімдерінің өндірісі мен қозғалысын объективті есепке алу әлі жоқ екен мойындауға жет. осыған байланысты мемлекеттік органдар реттеушінің орнына ынталандыру мен ықпал ету шараларын пайдалана отырып ішкі нарықты аз түлік тауарымен толтыру әдісін қайта қарауға жетті деп есептейміз сондай ақ мемлекет ауыл ісіне түрлі шектеулер мен араласуды